Жамбыл облысындағы экология мәселесі күн тәртібінен түспей тұр. Экологиялық жағдайдың бұзылуына әсер ететін тағы бір фактор біздің өңірде тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыттың болмауы. Бұл көптеген жылдар бойы шешімін таппай келе жатыр. Салдарынан біздегі күл қоқыс алдын ала сұрыпталмай, санитарлық стандарттық талаптарда сай емес бейімделмеген қоқыс алаңдарына шығарылады. Қалдықтар қоршаған ортаны ластайтын көздердің бірі жер бетіндегі зиянды заттардың жинақталған массасы топырақ жамылғысына, өсімдіктерге, жерүсті және жерасты суларына жағымсыз әсерін тигізеді. Міне осындай табиғатқа залалы тиіп жатқан бұл мәселені шешу мақсатында ғарыш сапаратты жоба дайындалған. Нәтижесінде 120 полигон реттеліп, талапқа сай қоқыс алаңдары жасалған. Жамбыл облысындағы келелі мәселелердің бірі қатты тұрмыстық қалдықтардың жаңағы сақталу, оның жинақтау тәртібінің болмауы. Біздегі жаңағы қатты қалдықтарды өңдеу заводының болмауы. Осыған байланысты 2020 жылдардан бастап ғарыш сапары деген үлкен бағдарлама болды. Осы бағдарламаның аясында 120 гектар жер, 120 полигон өзі реттеліп, талапқа сай қоқыс орны жөнге келтірілді. Осыдан басқа 37 қоқыс орнына осы ғарыш сапарының аясында үлкен жұмыстар жүргізіліп, 37 қоқыс орнына рұқсат берілді. Жобаның басты мақсаты Тараз қаласы мен жақын орналасқан елді мекендердің экономикалық және экологиялық сауықтыруларына бағытталған. Жоба аясында жасалған жұмыстар табиғатқа әкелетін зиянды азайтады. Қала аймағы үшін қатты тұрмыстық қалдықтарды залалсыздандыру өте маңызды және қажетті екені айтпаса да белгілі. Аялым Шасилова, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.